Кәсіптің көзін тауып, ұтымды еңбек етем деген жандар үшін жұмыспен қамту бағдарламасының берері көп болып тұр. Жамбыл облысының Шоғаласында тұратын Көппаевтар әулеті дәл осы жобаның шарапатын көріп отыр. Отбасы мемлекеттен пайызы төмен несие алып, шағын тігін цехын ашқан. Ондағы шеберлер тігіншілікпен қатар ұлттық өнерді де дәріптеп келеді. Өз еңбегімен өзге жұртқа өнеге болған шаңырақта біздің тілшімізде сұхбат құрып қайтты. Ғалия Әбдірайқұлова тігіншілікпен бұрыннан айналысады. Кезінде үлкен цехта еңбек еткен. Ол жабылған соң үйінде отырып, көрші қолаңның керегін тігіп беріп отырған. Тұрақты жұмысы болмағандықтан жуырда құрбысы ашқан осы тігін цехына келіп, жұмысқа орналасыпты. Қазір қасындағы көмекшісіне білгенін үйретіп жатыр. Құрақ құрап, ұзатылған қыздың жасауына дейін жасайды. Шебер осылайша ұлттық өнерді дәріптеп жүр. Төр көрпелердің жаңағы неше түрлі оюлары болады, ши құрақ болады, су құрағы болады. Мынандай қошқар мүйізі болады, бұл баспа түрі болады. Бұлардың ішіне біз жаңағы мақтасын салып, қабып, сөйтіп жақсылап жасап шығарамыз. Боранбай Көппаев жұбайының бизнес жобасы мемлекеттен қолдау тапқанына қуанышты. Өйткені көрпе төсек пен қыз жасауына деген сұраныс көп дейді ол. Әр цех 4 бірдей ауыл азаматын жұмыспен қамтып отыр. Сондықтан пайызы төмен 3 миллион теңге несиеге 2 тігін машинасы мен көрпе көктейтін қондырғы сатып алыпты. Мына станок бір көрпені, например, 10 минутта тігіп бітіреді. 10 минутта тігіп шығарады. Тапсырыс берушілер көп, тапсырыс берушілер риза. Мемлекетімізге рахметімізді айтамыз, осындай төменгі пайызбен кредит беріп, көмектесіп жатқанына. Жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы осылайша халықтың табысын еселеп, ырысын арттыруда. Мамандар қайта даярлықтан өтіп, жастар жаңадан ашылған кәсіпорындарға жұмысқа орналасып жатыр. Ал бір ғана Шу ауданына биылдың өзінде бағдарлама аясында 130 миллион теңге несие бөлініпті. 67 азамат осы несиені алып, бүгінгі осы 130 миллион толық игеріліп отыр. Және мына құрылыс жұмыстарына бәріне осы жергілікті өзіміздің жұмыссыз азаматтар тартылып, жұмыспен толық қамтылып отыр. Жалпы осы бағдарлама аясында бізде жұмыспен қамту орталығы арқылы 1090 адам тұрақты жұмыспен қамтылып отыр. Қазіргі таңда облыс көлемінде осындай шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерінің саны 42 мыңнан асып жығылады. Онда 128 мыңдай адам еңбекпен қамтылған. Кәсіпкерлер жыл басынан бері 117 миллиард теңгеден астам өнім өндірген. Алда бұл көрсеткіштің еселенетіні анық. Қанат Жүнісбеков, Бақытжан Бапаев, Жамбыл облысынан.